Ұстаздарға жалақы төлеудің жүйесі жаңартылады. Бұрынғыдай сағат саны мен жүктемесіне емес, оқушылардың үлгерімі есепке алынады. Қысқасы, оқушысы озат мұғалім жоғары жалақыға қол жеткізеді. Бұл білімнің сапасын арттырып, ұстаздар білікті шәкірт тәрбиелеуге бірдей мүдделі болады. Биылғы жолдауында елбасы осыны айтты. Сондай-ақ үкіметке келер жылдың 1-ші шілдесінен кешікпей азаматтық қызметшілердің еңбекақысын төлеудің жаңа моделін енгізуді жүктеді. Ол кезде ұстаздардың айлығы бірден 29%-ға өседі. Жолдауда ұстаздар еңбегін қолдауға ерекше көңіл бөлінгені қуантады, дейді оқытушылар. Бұл жолдауда сонымен қатар шәкіртақыны өсіру, мұғалімдердің жалақысын арттыру жөнінде айтылған. Бұл да өте қажетті іс-шара, себебі келешекте университеттер, яғни өзінде ғылыми зерттеушілік университеттер болады. Сол себептен де әрбір оқытушы ұстаз сол шәкірттерге дәріс берумен қатар, яғни ғылыми шығармашылықпен айналысу үшін де өте маңызды сеп болады деген ойдамын. Осы жолдауда көтерілген ғылымның қаржыландырылуы, атап айтқанда, оның ішінде жаңағы Астана және Алматы қалаларындағы урбанистикалық зерттеу орталықтарының ашылуы. Мен енді осы урбанистика саласындағы жас мамандардың бірі болып табылатындықтан, бұл сала туралы жалпы көп нәрсе айтуға болады. Дегенмен де, бүгінгі таңда урбанистикалық зерттеулердің Қазақстан үшін маңызы бұл Экспо 2017 іс-шарасы алдында, яғни жоғары, қажет, өзекті деп есептеймін.